Еңкей, белгілі кәсіпкер, іскер азамат Эльхам мырзаның жаңа 25 миллион теңгеге алынған Министр есімді атыменен жоғарғы мәреге Сырлы Келес ауданы, Сырлы Келес аудандық мәслихатының депутаты Ғалымжан, мына жаңа қызмет құтты бола берсін, халыққа аямай еңбек ете бер. Міне, елдің еркесі, алты алашқа белгілі шабандоз, шанышқылы Ғалымжан шабандоз тастады, ағай. Мына астындағы сәйгүлік, Астана қаласы. Өмірі ұзақ болып, мынау бала шағаның қызығын көріп, өліп Болды, болды, өсіп, қазір шақырамын, қазір я шақырамын. Алла, солардың қызығын көріп өмір той тойға баса берсін. Аумин, аллаху акбар. Сырлы Келес өңірінен келген алашқа белгілі Жақып қажы көкеміздің баласы Ғалымжан шабандоз тастады, ағай. Кән, бере. Қадірменді қонағы, Нұр-Сұлтан қаласы Шарын базарының директоры Илхам мырзаның жаңа 25 миллион теңгеге алынған Министр есімді атыменен шаншқылы Ғалымжан шабандоз басып келе жатыр, ағайын. Ей, тамаша! Төменгі мәреге Түркістан облысының құрметті азаматы, қазыналы қария, байлар жандар Қанаев Ережеп ақсақалдың Барзой есімді атыменен төменгі мәреге байлар жандар Қосал атаның немересі Жамбыл шабандоз тастады, ағай. Жамбыл кендер. Міне, бір ағай, бірінші осы көкпардың бірінші салымында осы екі ат саған, қадірменді ағайын. Палуан да сол, ат та сол. Жоғарғы мәреге Нұр Сұлтан қаласынан келген белгілі кәсіпкер, іскер азамат, кереметті тұлпарлардың егесі, Нұр Сұлтан қаласы. Палуан тастады, ағайын, тоғыз тайға. Баруын, Нұр Сұлтан қаласы, белгілі кәсіпкер, іскер азамат, Шарын базарының директоры Эльхам мырзаның 25 миллион теңгеге алынған Министр есімді атыменен тоғыз өгізге баруын, Түркістан облысы, Сырлы Келес ауданы, Жақып қажы көкеміздің баласы, Алталашқа белгілі Ғалымжан палуан төменгі мәреге тоғыз өгізге тастады. Жоғарғы мәреге Түркістан облысы, Шағалалы Шардара ауданы, Достық елді мекені, Достық елді мекені, Дүйсенбай мырзаның атыменен аттың аты Топалаң торы, үстіндегі палуан Бақыт! Отырар ауданы, Бақыт Шораев палуан тастады, ағайын, тоғыз тайға. Бақыт Шораев, Отырар ауданы, Отырар ауданы, кешіріңіздер. Қол көтер, Бақыт! Міне, ақырын тоғыз тай салымға Түркістан облысы, Шағалалы Шардара ауданы, Достық елді мекені, Дүйсенбай мырзаның Топалаң торы есімді атыменен Отырар ауданынан келген алашқа белгілі Бақыт Шораев палуан тастады, ағайын, тоғыз тай салымға. Бір көк барған, бір көк барған, бір көк бар. Алдыңдар ма тайдың несін, болды? Ереке, бір көк барды әкелсеңші. Я, көкпарды алдырыңдаршы, Нұрбек, Нұрла. 2019 жылғы алтын тұғырдың иегері Ғалымжан Шамалдов. Астындағы тұлпар, белгілі кәсіпкер, іскер азамат, тамаша тұлпарлардың егесі Бауыржан мырзаның 25 миллион теңгеге алынған Министр есімді атыменен жоғарғы мәреге Түркістан облысы, Сырлы Келес ауданы, Жақып қажы көкеміздің баласы, 2019 жылғы алтын тұғырдың иегері Ғалымжан шабандоз тастады. Қол шапалақ! Чемпион! Қол шапалақ! Чемпион! Бүгінгі көкпардың чемпионы, төменгі мәреге Түркістан облысының құрметті азаматы, кереметті тұлпарлардың егесі Қаналбай қажы ақсақалдың баласы Шейне Мұхтар ағамыздың Алмаз есімді атыменен баруын, Түркістан облысы, Қазығұрт ауданы, Еген ақсақалдың баласы, алталашқа белгілі Мини Тіллә шабандоз төменгі мәреге тастады. Жоғарғы мәреге Бауыржан мырзаның Айтұлы атбегі, белгілі кәсіпкер, іскер азамат Бауыржан шабандоздың тақымында келуі автомашина. Илхам мырзаның министр есімді тұлпары. Ай, ду қол шапалақ, ду қол шапалақ. Бір жоғарғы мәреге белгілі кәсіпкер, іскер азамат, кереметтей тұлпарлардың егесі, Шарын базарының директоры Илхам мырзаның 25 миллион теңгеге алынған министр есімді атыменен жоғарғы мәреге Түркістан облысы Сыркерес ауданынан келген Жақып қажы көкеміздің баласы Ғалымжан шабандоз тастады. Бәрекелді, мына атты біз аттан жаңылған екенбіз. Төменгі мәреге белгілі кәсіпкер, іскер азамат, жаста болса небір тұлпарлар тәрбиелеп шаптырып жүрген Қайрат көкеміздің баласы Алиба мырзаның жас жауынгер есімді атыменен баруын. Ду қол шапалақ, ағайын, Алибаға. Алиба мырзаның жас жауынгер есімді атыменен баруын Жамбыл облысынан келген Құрманбек Тұрғанбек шабандоз тастады. Қал, қал. Тамаша. Менде кіл. Баруын жас атбегі, небір аттар тәрбиелеп шаптырып жатқан Қайрат ағамыздың баласы Алиба мырзаның жас жауынгер есімді атыменен баруын Жамбыл облысынан келген Алашқа белгілі Құрманбек Тұрғанбек шабандоз баруын тастады, ағайын. Жоғарғы мәреге бір автомашинаға белгілі кәсіпкер, іскер азамат, Шарын базарының директоры Илхам мырзаның 25 миллион теңгеге алынған министр есімді атыменен жоғарғы мәреге ақырын Жақып қажы көкеміздің баласы, алты алашқа белгілі Ғалымжан шабандоз тастады, ағайын. Министр, министр баруын 200.